11 наурыз алғыс айту күні әртүрлі ұлттардың арасындағы адамгершілік қарым-қатынастың өнегелі өлшеміне айналды. Бұл күн бірлігімізді бекендеп қана қоймай, тұғырлы татулығымыз бен ырыс ынтымағымызды жаңа белеске жетелеп келеді. Қазақ халқы әрдайым әр игісі үшін ризашылығын білдіріп алғыс айтып отырған. Осындай құндылықтардың қадірін білген елдің келешегі қашанда кемел деп ойлаймын. Сол себепті күлкі сыйлар қуанышымыз бен айтар алғыстарымыз мол болсын деп тілеймін. Жаратқанға мың алғыс, әр таңдарды шуақты қып отырған, ата әжеге мың алғыс, құт береке шақырған, ата анаға мың алғыс, ұйқысыз таң атырған, бауырларға мың алғыс, бізді ойлап отырған, дос жаранға мың алғыс, қойлап жүрер жақыннан, баршаңызға мың алғыс, мейірімді асырған. Көгілдір көктем келіп, мерекелер де жетіп келеді. Көктемгі жылы леп, ерекше көңіл күй және ерекше қуаныш сыйлайды. Адамдарды мерекеге орай бір-бірлеріне ризашылықтарын танытып, алғыстарын білдіруде. Біз өскелең ұрпақ әкеміздің қаны мен анамыздың ақ сүтімен біткен адамгершілік, дархандық және кемеңгерлік сияқты қасиеттерді өз бойларымызға сіңіреміз. Дәл осы орайда бірлік пен мейірімділікке толы алғыс айту күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Және де мен өзім біздің мектептегі мұғалімдер мен ата-анама үлкен алғысымды білдіргім келеді. Құрметті қазақ елі және жер жәннаты жетісуым Талдықорғаным. Баршаңызды бүгінгі алғыс айту мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мен бүгін алғысымды өзімнің мұғалімдеріме, ата-анама, үйдегі отбасыма айтқым келеді. Құрметті де аяулы ұстаздарымыз, біз үшін күнделікті атқарып жүрген зор еңбектеріңіз үшін сіздерге алғыс айтамыз. Жыл сайын әр оқушының тұлға болып қалыптасуына, өсіп өнуіне, ер жетуіне аянбай еңбек етесіздер. Тек қана білім беріп қана қоймай, балалардың жан әлеміне, жан дүниесіне махаббат, сыйластық, достық сезімін ұялатасыздар. Балалардың мұңына ортақтасып, қуанышын бірге бөлісесіздер. Осы еңбектеріңіз үшін, осы ерен еңбектеріңіз үшін сіздерге үлкен рахмет айтамыз.